Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ерша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелді қызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Киноға бөлінген қаражатты қысқартуды тоқтату керек, өнер майталманы Асанәлі Әшімов осылай деді. Қазақ киносын дамыту мәселесі бүгін үкімет деңгейінде қаралды. Қала әкімі Нариман Төреғалиев қоғамдық кеңес және депутаттар алдында өткен жылдың есебін берді. Христиан дінінің өкілдері шоқыну мерекесіне дайындықты бастап кетті. Кино туралы заң бұл салаға ауадай қажет. Қазақ киносын дамыту мәселесі бүгін үкімет деңгейінде қаралды. Кино майталмандары басты проблема қаржыландыру екенін алға тартты. Режиссер Ақан Сатаев ресейдегідей отандық фильмге басымдық жасап, ел аумағында көрсетілетін фильмдердің 20% отандық кино болу керек дейді. Осылайша көршілер мүлде кино өндірушілер қосылған құн салығын төлемейді, яғни оларға жеңілдік беріледі. Сол сияқты Қазақстанда да қосымша құн салығын босатып, сол қаражатты кино қорын құруға жұмсауға болады. Бұл біздің отандық өнімдеріміздің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға мүмкіндік береді деген ойын айтты режиссер. Ал өнер майталманы Асанәлі Әшімов болса, киноға бөлінген қаражатты қысқартуды тоқтатуды сұрады. Тілші репортажынан. Бүгін үкіметтің отырыс залы кино залға айналды. Қазақ киносының даму барысын баяндаған мәдениет министрі әбден дайындалып келген екен. Соңғы жылдар жарыққа шығып, көрермен көзайымына айналған фильмдердің үзінділерін ұсынды. Жиналысқа келген министрлер кино залда отырғандай жайғасты. Қазақ елі Алмас Қылыш туындысы Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол», 28 панфиловшылар фильмінен үзіндіні тамашалаған шенеуніктер үлкен әсерде қалды. Қазақ киносының даму барысын паш еткен режиссерлар бүгінгі мүмкіндікті пайдаланып, премьер-министрге айтарларын айтып қалды. Өнер майталманы Асанәлі Әшімов кино түсіруге бөлінген қаражаттың жетпейтінін, қаржы министрлігінің қаражатты жиі қысқартатынын айтты. Бақытжан Әбдірұлы, барлық жағдай көп жағдайлар сіздерге байланысты болады. Біз тарапынан жасайтын жұмыстарда дарынды жастар жасайды. Көп нәрсе жетіспей жатады. Смета бекітілет плановая отделді. Соны кейде автоматически жартысын қырқып тастайтын болады мынау Минфиннен. Сосын жартысын өздерің табыңдар дейді. Қайдан табамыз қазір? Қазір ешкім әлгі спонсорлар да жөнді жоқ қазір. Алғашқы кезде болып жат, қазір жоқ. Сонымен жылдап тұрып қалады фильмдер түсірілмей. Міне жаңа түсірілген мінекей Алмас Қылыш осы да біраз тұрып барып. Алмас Қылыш фильмінің режиссері Рүстем Әбдірашев те ел киносын дамытуда үкіметтің қолы ашық болса деген өтінішін жеткізді. Биылғы жылы осы Қазақ елінің жалғасын, екінші маусамын жалғастырмақ ойымыз бар. Елден сұрау түсіп жатыр, хаттар түсіп жатыр, сондықтан ел ағалары сіздер қолдап осы жолы бір дұрыс бюджет беріңіздерші. Өйткені қиналып жұмыс істейсің, қол жетпейді. Былай тартсаң аяғыңа тартсаң басыңа жетпейді, басыңа тартсаң аяғы жетпейді. Енді бұл өзімнің әкем туралы фильм емес, бұл бүкіл біздің халқымыздың, ата-бабаларымыздың, ұлт әкелердің, ұлттың негізін қалаған әкелеріміздің тарихы ғой. Ол тарих менікі ғана емес, осы жерде отырған бүкіл азаматтардың ата-бабасының тарихы. Шын мәнінде де біз тек қана көрермен ретінде қана киноға барып қараймыз да, өздеріңіз айтқандай қазақ шын түсіріп, бір жері ұнайды, бір нәрсесі ұнамайды, айтамыз да кете береміз. Ал шын мәнінде сол киноның қалай түсірілетіні, қандай қиындықпен келетіні, қандай тердің төгуімен келетінін оны біз көріп біліп жатпаймыз. Бірақ бір жағынан да соның түсірілуінде де біздің былай қызық ретінде болады. Оны да көру мүмкін процесін көрсетіп жатады ғой, қалай келіп жатқанын. Дегенмен де енді үкіметті бүгін қарап отырғаннан кейін айтылған сіздердің пікірлеріңіздің бәрі біз жеке қарайтын боламыз. Ал Ақан Сатаевтың айтуынша, Қазақстанда киноны прокатқа шығарушыларға жеңілдік болу керек. Қосылған құн салығын төлеуден босатып, сол қаражатты кино қорын құруға жұмсауға болады. Бұл отандық өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға мүмкіндік береді. Қордағы қаражат арқылы халықаралық байқауларға қатысу үшін өте сапалы фильм түсіру керек, дейді режиссер. Осы орайда Сатаев үкімет басшысынан кинозалдар санын арттыруды сұрады. Себебі еліміздің шағын қалаларында кинозалдар жоқтың қасы. Например, Нидерланды с населением 17 миллионов человек имеют около 900 экранов. Мысалы, 17 миллион халқы бар Нидерланды елін алсақ, 900 кинозал, 33 миллион көрермені бар. Жылына 55 отандық фильм шығарады. Бұл 2015 жылғы мәлімет. Ал бізде 250 кинозал, 9,5 миллион көрермен бар. Жылына 30 кино ғана шығарамыз.
Ресми мәлімет бойынша Қазақстанда 35 кино өндіріс ұйымдары жылына 250 кино картинадан астам өндіреді. Оның ішінде телевизиялық және жеке жобалар да бар. Кино көрсетілімді 93 кинотеатр, 247 кинозалдар және 368 жылжымалы және стационарлы кино қондырғылар қамтамасыз етеді. Соңғы жылда ұлттық фильмдердің өндіріс аясында 100-ден аса фильм шықты. Қазіргі таңда 40-тан аса туынды өндірісте орналасқан. Ал балалар үшін күлтегін толық метрлі мультфильмнің дайындық жұмыстары басталып та кетті. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Астанада өтетін Сирия мәселесі бойынша келіссөздердің қатысушылар құрамын жариялаған соң ғана ұйымдастыру мәселелері шешіледі. Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов бұл жайында журналистерге берген сұхбатында айтты. Бұған дейін Ресей президенті Владимир Путин түрік көшбасшысы Тайып Ердоған мен Сириядағы шиеленіс тараптарына Қазақстан астанасындағы жаңа алаңда келіссөздер жүргізуді жалғастыру ұсынысы туралы келісімге келгенін хабарлаған еді. Путиннің айтуынша, бұл кездесу Женева келіссөздерін толықтыру мүмкін. Кездесу 23 қаңтар күні Астанада өтеді. Ал 8 ақпанда Женевада келіссөздердің келесі кезеңі Біріккен Ұлттар Ұйымы Сирия бойынша арнайы хатшысы Стафана де Мистураның жетекшілігімен өтеді. Қазақстан келіп түскен үндеуге сәйкес өз алаңын ұсынады. Осы Астанада жиналатын сирияаралық келіссөздердің қатысушылардан күтетініміз біріккен бір шешімге келу. Өйткені өздеріңізге мәлім, Сирияда бейбітшілік, қауіпсіздік орнату ол қазіргі жағдайда жаһандық деңгейде өте үлкен күрделі мәселе болып тұр. 2016 жылы Орал қаласының бюджеті 31 миллиардтан асыпты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 18% артқан. Қалалық бюджеттің жартысынан көбі әлеуметтік салаға жұмсалса, 16,3 миллиард теңгесі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына бағытталған. Ал құрылыс саласына 6,1 миллиард теңге қаражат бөлініпті. Ершат, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту мақсатында қалада түрлі нысандар салынып, жаңа алаңның қалалық көпбейінді ашылғанда барлығымызға есімізде. Ал шаһардағы жолдардың жөндеуге қанша қаражат бөлінген, кәсіпкерлік саласы қандай деңгейде? Нұргүл, осы және өзге де сұрақтар туралы арна тілшісі Қуанар Мұсағалиевнің бейнематериалынан толығырақ білсек. Ендеше сюжетке зер салайық. 2016 жылы Орал шаһарында 8388-ге жуық нәресте дүниеге келген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 11% көп. Орал қаласының халқының саны өткен жылмен салыстырғанда 2,3% артқан. Осылайша бүгінде шаһар тұрғындарының саны 291 мыңға жетіп отыр. Қаламызда кәсіп иелерінің саны да жылдан жылға артуда. Бүгінде шаһарда 29 мың кәсіпкер бар. Ал бұл кәсіптік орындарда 42 мыңнан астам адам напақасын тауып отырған көрінеді. Шығарылған өнім көлемі 60 миллиард теңгені құраған. Кәсіпкерлерден түскен салық 19,2 миллиард теңгені құрап отыр. Бұдан қала бюджетіне 6,19 миллиард теңге түскен. Барлығыңыз білетінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ел экономикасының 40% кіші және шағын бизнес құрау керек деген болатын. Ал жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Оралда 11,6 миллиард теңгеге 73 жоба мақұлданды. Бүгінде олардың 60-ына 9,13 миллиард теңге қаражат бөлінді. Есептік кезеңде жалпы ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі 8 миллиард теңгеге жуық қаражатты құрапты. Бұл 2015 жылғы көрсеткіштен 2 есеге көп. 2016 жылы барлығы 6 мың гектар дәнді дақылдар егіліп, 13,16 центнер гектардан 8 мың тонны өнім жиналды. Алайда қала тұрғындарының картоп тұтыну қажеттілігі 27 мың тоннаға жетіпті. Сондықтан картоп өндірісін әлі де көбейту қажет. Агроөнеркәсіптің ауқымын кеңейту жолында агробизнес 2020 бағдарламасының үлесі зор. 2016 жылы аталмыш бағдарлама аясында біздің ауыл шаруашылық құрылымдарына жалпы сомасы 192 миллион теңге субсидия бөлінген болатын. Және де өнім өндірісі мен мал басының санының өсуі осы аграрлық сектордағы мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған кең қолдаудың арқасында өсіп отыр. Өткен жылы мемлекеттік бағдарламалардың барлық бағыты бойынша 1247 пәтерлі 11 үй пайдалануға берілген болатын. Игі жұмыстар нәтижесінде 4000-нан астам қала тұрғыны баспаналы болып, пәтер кілттерін иеленді. Бұған қоса тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту бағдарламасы да кең көлемде қолданылуда. Бұл бағдарлама шеңберінде өткен жылы
4 үй жөнделген. Ал жалпы 2011 жылдан бері 80 тұрғын үй жөнделген. Тағы бір маңызды сала инженерлік желілер жүйесінде де тың серпіліс бар. Жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгені құрайтын 13 шақырым су құбырлары мен кәріз жүйелерін жаңарту бойынша жұмыстар жүргізілді. 7 әлеуметтік нысан мен 31 мың тұрғынды жылумен қамтамасыз ететін 375 миллион теңгеге 1,2 шақырым болатын жылу желілерін жаңарттық. Алайда жол мәселесі әлі де ақсап тұр. Қалада 582 шақырымдай жол болса, оның тек 50% ғана асфальтты бетонды жабындымен қамтылған. Тіпті асфальттенген жолдың жартысының өзіне қайта жөндеу жұмыстары қажет. Өткен жылы шаһардағы 80 көшедегі жолға ағымдық жөндеу жасалыпты. Төреғалиев Мұрза бұл бағыттағы жұмыстардың қолға алатындығын атап өтті. Бұл жылы да жол мәселесінің жұмыстары жалғаспақ. Басқосу барысында қозғалған мәселелердің тағы бірі жауыр болған жайық базарының мәселесі. Бұл маңда тұратын халық жабайы базарға қасты шағымдарын жаудырады екен. Өзекті мәселе қазіргі таңда қарастырылып, саудагерлерге түсіндіру жұмыстары жүруде. Нариман Төреғалиұлы шара соңында депо көпірінің қайта құрылу жұмыстарының таяуда басталатындығын мәлім етті. Ал келер жылы мұнай базасы ауданындағы көпір жұмысы жоспарланып қойылған. Қонар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі таңда құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті порталында интернет желісі арқылы азаматтарға құқықтық статистика және арнайы есепке алу туралы ақпарат беріледі. Айталық азамат өзіне берілген талонның көмегімен қылмыс туралы арыздың мемлекеттік органға берілген өтініштің қаралу нәтижелерін өзіне қатысты айыппұлдардың бар жоқтығын біле алады. Оның барлығы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитет әр үйге атты жоба аясында қол жеткізілген. Комитеттің облысты басқарма қызметкерлері аталмыш жобаның артықшылықтарымен жіті таныстырды. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитет әр үйге жобасы қарапайым азаматтарды құқықтық ақпаратпен қамтамасыз етуге, олардың мұқтаждықтарын қанағаттандыруға, сонымен қатар халықтың прокуратура органдарына деген сенімін нығайтуға бағытталған. Осы орайда аталмыш порталда компьютердің үш баспасымен ақ қажетті ақпаратты алуға болады. Солардың бірі қылмыстық карта. Яғни бұл карта арқылы жалпы қылмыстар жиі тіркелетін криминогенді орындар визуалды түрде ақпарат алушыға беріледі. Басқарма қызметкерлерінің айтуынша, бұл қызмет құқық қорғаушылардың жұмысын оңтайландырса, халықты да ақпараттандырып отырады. Бүгінгі таңда облысымыздың барлық аудандарында қылмыстық картасы жүзеге асуда. Бұл қылмыстық картасының тиімділігі бұл қарапайым халыққа ашықтылық негізінде болады. Яғни барлық жасалып жатқан қылмыстар осы картаның жүзінде көрінеді. Және қылмыстық қудалау органдарына да бұл өз кезегінде көп септігін тигізеді деп ойлаймыз. Комитет әр үйге жобасының жасақтаған бағыттарының бірі жол көлік оқиғалары. Яғни жол көлік оқиғалары тіркелген геокарта арқылы әр азамат темір тұлпарының бұған дейін қандай да бір оқыс оқиғаға қатысты болып тіркелгенін біле аласыз. Алайда ескере кетер жай, дене жарақаты мен адам өлімі тіркелген жол көлік оқиғалары ғана порталда тіркелсе, ұсақ көлік апаттары туралы ақпарат порталға енгізілмеген. Біздің порталға кіру арқылы ұсталған автокөлікті облыс тұрғындары өзімен шегіне алып соны рәсімдейтін болса, сол автокөліктің мемлекеттік нөмірін, немесе жаңағы ВИН-код дейміз, соны теру арқылы өзінің автокөлігі бұрын жол көлік оқиғасында болды ма, немесе болмағандығы туралы толық мәліметті алады. Портал беттерінде әлеуметтік мәселелерге де ден қойылған. Мәселен, кәмелет жасқа толмаған балаларына деген жауапкершіліктен қашып жүрген борышкер азаматтар туралы толық ақпарат портал беттерінде тіркелген. Айта кетелік, комитет тарапынан халыққа ыңғайлы болу үшін жаңа ақпараттық ресурстарды жетілдіру үшін жұмыстар жалғасуда. Айдана Мәуленқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасы, ендеше арнамызбен бірге болыңыздар.
Қазақстан, Ресей және Беларусь елдері валюталық бақылау саласында ынтымақтастық жөнінде келісімге келді. Ресей Федерациясының премьер-министрі Дмитрий Медведев федералды салық қызметіне Ресей, Қазақстан және Беларусь елдерінің валюталық бақылау саласындағы өзара әрекеттестігі жайлы хаттамаларға қол қою туралы тапсырма берген еді. Ресей қаржы министрлігінің Ресей, Беларусь ұлттық банкі мен Қазақстан ұлттық банкі валюталық бақылау саласындағы Беларусь мемлекеттік бақылау комитетімен өзара әрекеттестігі жөніндегі хаттамаларға қол қою туралы ұсыныс қабылданды делінген Ресей Федерациясы үкіметінің сайтында. Министрлер кабинетінің мәлімдемелеріне сәйкес хаттамаларға қол қою мемлекетаралық деңгейде валюта саласындағы ынтымақтастықтың дамуына қажет ұйымдастыру құқықтық жағдайын қамтамасыз етеді және валюталық заңнаманы бұзудың алдын алу анықтау ескерту бойынша ынтымақтастыққа ықпал тигізеді. Астанада ланкестік қауіптің сары деңгейі алынды. 16 қаңтардан бастап Астана қаласы аумағында ланкестік қауіптіліктің бір қалыпты сары деңгейі алынып тасталды деп хабарланып тұр. Еске салсақ, 2016 жылдың 5 шілдесінен бастап ел аумағында террористік қауіптіліктің бір қалыпты деңгейі енгізілген болатын. Бірқатар оперативті шараларды іске асыру барысында күш құрылымдары мен мемлекеттік органдар Астанада, сондай-ақ Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында радикалды топтардың және джихадизмнің жекелеген жақтаушыларының қызметі ерте кезеңде залалсыздандыра алды. Профилактикалық шаралардың нәтижесінде халық көп жиналатын орындарда террористік шабуылдардың, құқық қорғау және арнайы органдардың қызметкерлеріне, әскери қызметкерлерге және азаматтық тұлғаларға шабуылдардың алдын алды. Қазіргі кезде терроризмге және экстремизмге қарсы тұру бағыты бойынша оперативті жағдай бақылануда. Оның шиеленісіне қандай да бір алғышарттар байқалып отырған жоқ делінген қала әкімдігінің хабарламасында. Жарты жылға жуық елімізде белгіленген террорлық қауіптіліктің сары деңгейі 16 қаңтарда алынады. Естеріңізге салсақ, өткен жылғы маусым айында көршілес Ақтөбе қаласында болған теракті кезінде облыс аумағында ланкестік қауіптіліктің қызыл деңгейі, ал ел аумағында сары деңгейі жарияланған болатын. Ал тамыз айында ел аумағында қауіпсіздікті күшейту шарасы үстіміздегі жылдың қаңтардың 16-сына дейін ұзартылды. Бір қалыпты сары деңгей кезінде кісі қарасы қалың жерлерде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, халықтың да сақ болуы ескертілген. Терроризмге қарсы күрес бойынша Батыс Қазақстандық облыстық жедел штабы Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұйрығымен 2017 жылғы 16 қаңтардан бастап Қазақстан Республикасындағы тұрақты сары террорлық қауіптілік деңгейінің жойылған туралы хабарлайды. Құрметті азаматтар, террорлық көріністердің алдын алуға ықпал ететін ақпарат болған жағдайда уәкілетті органдарға тәулік бойы тегін 110, 102, 112 телефондары арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. Қазақстан Республикасы ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанынан құрылған бизнес-омбудсмен жұмыс жасағына тура бір жыл толды. Осы бір жыл ішінде Батыс Қазақстан облысы бойынша қандай жұмыстар атқарылды? Бизнес-омбудсменнің көмегіне жүгінген кәсіпкерлердің проблемасы өз шешімін тапты ма? Арна тілшісі тақырыпты жалғастырып береді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен былтыр ақпан айында бизнес-омбудсмен өз жұмысын бастады. Бизнес-омбудсмен деген сөз кәсіпкерлердің құқығын қорғайтын орталықтандырылған жүйе. Соның ішінде кәсіпкерлерді мемлекеттік органдар тарапынан болатын заң бұзушылықтардан қорғаумен айналысады. Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасына қарайды. Олардың қатарында негізінен заңгерлер жұмыс жасайды. Бизнес-омбудсменге 16 жылдың қорытындысымен 150-ге астам өтініштер келіп түсті. Оның 76-сын біздер тиісті деңгейде, яғни оңды түрде көмектесіп шешіп бердік. Мысалға айтып өтетін болсақ, кәсіпкерлер бизнес-омбудсменге негізінен салықтық даулары бойынша, жер мәселелері бойынша мемлекеттік сатып алу және бәсекелестік, сонымен қатар екі кәсіпкерлер арасындағы дау-дамайлар бойынша көбінесе жолдап, ауызша жазбаша түрде өтініштер беріп жатады. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы бойынша бизнес-омбудсменнің көмегіне жүздеген кәсіпкер жүгінген. Солардың ішінде 70 кәсіпкердің құқығы қорғалып, олар өздеріне тиісті көмекті алған. Аймақ кәсіпкерлері көбіне салық саласына қатысты мемлекеттік сатып алуларға қатысты дауларда бизнес-омбудсменнің көмегіне жүгінеді екен. Мен кәсіпкермін, мен сияқты кәсіпкерлерге көмек қашанда қажет. Өз басымдағы қиындықты айтып осы бизнес-омбудсменге көмек сұрап келдім. Маған қажетті көмекті тегін көрсетті. Қазір өзіме қажетті қарызды қайтарып алдым. Бизнес-омбудсменнің көмегіне кез келген кәсіпкер жүгіне алады. Соның ішінде кәсібін енді бастағандардан бастап, әрі бизнес өкілдері де өздеріне қажетті кеңесті осы жерден тегін ала алады. Жанат Күшкінбай, Махамбет Қансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Дағдарыс заманына тап қазақстандықтар қарыз алуға дайын тұратын көрінеді. Тіпті тығырыққа тірелгендер несие желісін таңдағанда да тиімді жолын қарастырып жатпайды екен.
Бұндай жағдай көбіне көп қарызға белшесінен батуға кеп соғады. Ал қаржылық сауаттылық мәселесі қазіргі қоғамда қаншалықты өзекті. Сюжетте толығырақ. Қарыз алушылар көбіне көп несиені құтқарушы құралға балап, барлық қиындықтарым несие алсам шешіле қояды деп ойлайды. Бірақ бұл мәселе тұтынушылардың қаржылық сауаттылығының жоқтығынан одан әрі күрделене түседі екен. Көбіне көп қарыз алушы өзінің қаржылық деңгейін мүмкіндігіне қарай бағалай алмайдымыз. Я не смогла выплатить кредит. Мен несиемді төлей алмадым. 300 мың теңге алып, жиналып қалған қомақты қарызымды төлеген едім. Ал ай сайынғы төлейтін қаражаттың үнпарағы келген кезде төлеуге мүмкіндігімнің жоқ екендігін түсіндім. Себебі төлесем күн көрісіме ақша қалмас еді. Бұдан соң ұялы телефонымның нөмірін бірден өзгертіп тастадым. Бірақ несиелік сарапшылар мені іздеп жүргендерін білемін. Халық не себепті қарызға белшесінен батады? Пайызы бастан асатын несиелік ақшаға неге құмартады? Бұған басты себеп жинақ қаражатының болмауы дейді сала мамандары. Экономикалық мәселе мен халықтың жинақ ақшасына қатысты мәселені түзету екі талай болғанымен, бұқараның қаржылық сауаттылығын арттыруға әлі де мүмкіндік жоқ емес. Для того, чтобы брать кредит, прежде всего необходимо смотреть. Пайыздық мөлшерлемені қарап, өз шығыныңызды табыс көлемімен жіті салыстыру қажет. Несиенің ай сайынғы мөлшерін мұқият тексеруде міндетті. Айта кетерлік, қазір елімізде 9,6 миллион ересек адам болса, оның 7,3 миллионы екінші деңгейдегі банктерден несие алғандар. Міне солардың 1 миллионы 3 айдан астам уақыт бойы банктен алған қарызын төлей алмай жүргендер екен. Қуанар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жол қызметкерлеріне ташолдардағы күрті қардан тазалау жұмыстарына техника жетіспейді. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Ақылбек Ахметжанов мәлімдеді. Төтеншеліктердің сөзіне сүйенсек, республикалық маңызы бар жолдарды тазалауға 85 бірлік техника қажет. Қардың аса көп мөлшерде жауы кейбір елді мекендер аралығында қозғалысы шектеу мүмкін. Сонымен қатар қиыншылықтар мал азығын жеткізу барысында туындауда мүмкін. Қазіргі таңда жол қызметтері 42% ғана техникамен жабдықталған. Бұл өте аз көрсеткіш. Бұл мәселе үкімет деңгейінде қарастырылды. Қазіргі таңда техника алуға қаражат бөлінуде. Өткен жылы жол қызметіне 2 техника берілсе, биыл 5 техника бөлінуде. Жұмыстар жалғасуда. Балалар туризм және экология орталығында қосымша білім беретін педагогтар бас қосты. Дөңгелек үстелде жалпы білім беретін мектептердің жанынан құрылған мұражайлардың хал жағдайлары турасында сөз қозғалды. Шараның басты мақсаты мәңгілік елдің перзенттері бойында патриоттық сезімді дамыту. Дөңгелек үстелге өлкетану үйірмесі және музей жетекшілері қатысты. Бірінші бөлімде әдеттегідей ғылыми баяндамалар тыңдалып, музей саласында шеберлік сағаттар ұйымдастырылды. Дөңгелек үстел жайында толығырақ арна тілшісі тарқатып береді. Білім беру ұйымы мұражайлардың оқушылардың патриотизм мен азаматтығын қалыптастырудағы рөлі деген тақырыпта дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Негізгі мақсат мәңгілік елдің ұрпақтарының бойында патриоттық сезімін өлкетану саласы арқылы дамытумен қатар облыс көлемінде өлкетану қызметі белсенділігін арттыру. Шарада сөз алғандар отансүйгіштікті дамытудың тиімді механизмін атап жүзеге асыру жолдарын іздеді. Дөңгелек үстеліміздің мақсаты бұл облыс көлеміндегі өлкетану бойынша манағы жұмыста белсендендіру және қосымша білім беру педагогтарының манағы үйірме жұмыстардың қызметтерін жандандыру болып табылады. Бұл дөңгелек үстелге қатысушылар жасөспірімдер, балалар туризм орталықтарының үйірме жетекшілері және музей мектептердегі жалпы білім беретін мектептердегі музей жетекшілері болып табылады. Енді музей ісі, өлкетану ісі тек қана бір тақырыппен жұмыстанбайды. Музей ашу үшін де ол бірнеше тақырыптарға бөлінген іздестіру зерттеу жұмыстарын жүргізеді балалар. Жыл бойына әртүрлі экспедициялар, демалыс күнгі жорықтар шығып, негізгі тапсырмаларды орындайды. Сол тапсырмаларға арқылы жинақталған жәдігерлерді мектеп мұражайына қояды. Өңіріміздің 7000-ға жуық оқушысы 400-ден астам өлкетану үйірмелеріне қатысады екен. Сондай-ақ білім беру нысандарының жанынан құрылған музей қарқынды жұмыс жасайды. 70-ке жуық музей арнайы құжатталып та үлгерген. Білім беру саласында қызмет етіп келе жатқан педагогтар самаурындардың жылжымалы көрмесімен де танысты. Көрмеде 19-20 ғасырдың жаңа самаурындардың түрлері көрсетілген, әртүрлі жаңа тулы фабрикаларының, мысалы, ағайынды Баташевтардың, ағайынды Марин, жаңа Тейлі отбасының жаңа құнды самаурындарды қойып отырмыз. Енді музей қорында 30-тан астам самаурындардың түрлері бар.
Сондай-ақ дөңгелек үстелге қатысушылар облыс көлемінде музей ісі бойынша алғы шептен көзге түсіп келе жатқан тәжірибелі мамандардың шеберлік сағаттарына қатысып жиынды қорытындылады. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Александр Грабрыц, ДК2 телеарнасы. Бірінші күннен бері шахарымыздың құдайы қонақтары испандық саяхатшылар Патрисі мен Хосе отандарына аттанғалы отыр. Жергілікті халықтың біріккен күшімен көліктер іске қосылып, қуаныштарында шек болмаған меймандар ақ жайық жұртшылығына алғыстарын білдіруде. Еске сала кетсек, осыдан 3 ай бұрын әлем шарлап, ел аралап жүрген испандық саяхатшылар Хосе мен Патрисі Орал шахарына ат бұрған еді. Алайда жол жүнекей көліктері сыр беріп, жергілікті азамат қонақтарға қол ұшын берген болатын. Ал механик мамандар қызмет үшін еш ақы алмай көліктерін жөндеп берген. Осыдан кейін халқымыздың дархан көңіліне ризашылығын білдірген. Құрметті қонақтарымызға аман есен елдеріне жетуін тілейміз. Барлықтарыңызға жанымызда болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Біздің жағдайымызды жасап, мәселемізге алаңдағандарыңыз өте қуантады. Бізге Қазақстан өте ұнады. Елдеріңіздің мәдениетінен бөлек қонақжай халқымен танысып, араласып кеттік. Бәрінен бұрын ұлттық тағамдарыңыз ұнады. Бізге жасаған жақсылықтарыңызды ешқашан ұмытпаймыз. Батыс Қазақстан облысы шоқыну мерекесіне қызу дайындалуда. Христиан дінін ұстанғандардан бөлек бұл күнді денсаулық күніне айналдырып, мұздай суға сүңгуді дәстүр еткен түрлі ұлт өкілдерінің барлығы 19 қаңтар күнін асыға күтуде. Біреулер үшін бұл күні діни мереке болса, төтеншеліктер мен жедел жәрдемшілер үшін сан сағаты болмақ. Осы орайда адам өмірі қауіпсіздігіне жауапты мамандар крещение мерекесін тойлаудағы қауіпсіздік шараларын еске салуда. Сюжетке зер салайық. 19 қаңтар күні православтық христиандар өздерінің басты мерекесі шоқыну рәсімін атап өтеді. Осы күні халықтың салт-дәстүрі бойынша дінге сенушілер арықтағы арнайы дайындалған суға шомылып, өздерінің шоқыну рәсімін үш рет жасап, қасиетті Троицеге дұға оқиды. Биыл облыс бойынша 17 арық ойылған. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мамандары тек суға шомылуға арналған арнайы ойықтарда ғана шомылу рәсімін жасау керектігін атап өтті. Сондай-ақ төтеншеліктер аталмыш талаптың орындалуын жіті қадағалайтын болады. Ағымда жылы облыс бойынша 17 арнаулы орын болады. Департаменттің жа арнайы бұйрығымен бұл жерге кезекшіліктер ұйымдастырылатын болады. Сонымен қатар қоғам тәртіп сақтау қызметі, медицина қызметтерінде кезекшіліктер бірге атқарады. Бүгінгі таңда мұздың қалыңдығы жайық өзенде 30-35 шамасында, шаған өзенде де 35-40 шамасында, Дерко өзенде де 30-35, Шалқар көлінде де 30 шамасында. Бұл қауіпсіз түсуге болады. Төтеншеліктермен қатар жедел жәрдем мамандары қала бойынша адам көп шомылатын 4 орында кезекшілікте болмақ. Дәрігерлер шоқыну рәсіміне аязды күні суға шомылу арнайы денсаулығы қайратты адамдарға ғана пайдалы дейді. Ал өкпе, жүрек аурулармен ауыратын адамдар мен қан қысымы жоғары адамдардың аязды күні суық суға түсуі өмірі мен денсаулығына қауіп туғызуы мүмкін. Айта кетерлік, алкогольдік ішімдік ішіп, мас күйінде суға сүңгимін деген адамдарға қатаң тыйым салынады. Біздің бригадалар 4 жерде тұрады. Нағыз көп кісілер түсетін жерде, ана Еск, Старый Собор деген жер, монастырь деген жер, и екі отдаленный жер, Затон Чапаева и Коминтерн деген жерлерде біздің бригадалар тұрады. Сондай мнение бар, мен ауырам, қаз барып суға түсіп көрем, жазып кетем деп. Жоқ, кісі жазылмайды. Андай мұздай суға түсу үшін көп не алу керек, закаливание алу керек. Дайындық керек. Сосын арақ ішіп алып суға түсуге болмайды. Ережелерге келер болсақ, шомылу алдында алдымен сыртқы киімді, кейін соңғы кезекте аяқ киімді шешу қажет. Мұзды суға 30 секундтан артық сүңгуге болмайды. Айта кетерлік, синоптик мамандардың айтуынша, 19 қаңтар күні Орал қаласында ауа температурасы -17 градусты көрсететін болады. Айдана Мойленқызы, Айбола Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК2 телеарнасы. Оралдық 15 жасар Владимир Шарафутдинов Ресей еліне өтіп жатқан талантты жастар байқауына қатысуға аттанып кетті. Облыстық балалар үйінің тәрбиеленушісі кішкентай кезінен бастап өнерге құштар болып өскен. Балалар үйінің талантты тәрбиеленушілері ғана іріктеліп шақырылған «Ты супер» байқауы Вованың өміріндегі кезекті байқау болғанымен ауқымды жоба. Сондықтан өнер додасына бар күші жігерін салып дайындықты күшейткен. Мега жобаға өнерлі жасөспірімді балалар үйіндегі бауырлары сәттілік тілеп шығарып салды.
хочешь в жизни стать? Маған суретке видеоға түсірген онай, кейін түсірілімдерді жөндегенді ұнатамын. Болашақта режиссер болуды армандаймын. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадырмен дағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келес кездескенше аман, сау болайық. Арайы демеушісі Мирель тере фабрикасы. Мирель – бұл тиімді бағалармен жақсы сапа. Қара күзен тондары 200 мың тенгеден бастап, австралиялық мутон тондары 50 мың тенгеден бастап. Жаңа тауар түсімі туралы хабарлаймыз. Біздің мекен жайымыз Еуразия даңғылы 101-1. Тите-центр сауда ойын-сауық орталығы қасында. Телефон 8776-910-82-82. Назарларыңызға қаңтар айының 18-ге арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында күн бұлтты, күндіз 15 түнде 20 градус нөлден төмен. Ақтауда қар жауады, күндіз плюс 3 түнде минус 2 градус. Ақтөбеде көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 14 түнде 15 градус аяз. Атырауда күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 3 түнде 7 градус суықты көрсетеді. Көкшетауда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 11 түнде 18 градус нөлден төмен. Қостанайда күн бұлтты, күндіз 15 түнде 17 градус аяз. Қызылордада көшпелі бұлт күтіледі, күндіз минус 3 түнде минус 9 градус. Павлодарда қар жауады, сынап бағанасы күндіз 11 түнде 16 градус суықты көрсетеді. Петропавлда күн бұлтты, күндіз 17 түнде 19 градус нөлден төмен. Талдықорғанда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз минус 16 түнде минус 22 градус. Таразда күн құбылмалы, күндіз 3 градус нөлден жоғары, түнде минус 7. Өскеменде қар жауады, ауа температурасы күндіз 13 түнде 16 градус суықты көрсетеді. Қарағандыда қар жауады, күндіз 9 түнде 12 градус нөлден төмен. Шымкентте де қар күтіледі, күндіз 3 градус жылы, түнде 4 градус нөлден төмен. Алматыда күн құбылмалы, күндіз 3 түнде 13 градус аяз. Елордасы Астанада көшпелі бұлт күтіледі, ауа температурасы күндіз 14 түнде 18 градус суықты көрсетеді.